Қайырлы күн баршаларыңызға. Бүгін сайтымызды жалғастырамыз жасауды HTML тілінде. Бүгін енді сіздермен тақырыпша қоятын заголовок секциясы туралы сол H1, H2, H3, H4, H5, H6 тегімен таныстырам. Одан кейін Word'та біз сол текстімізді қалай ортаға қоямыз, қалай по правому краю дейді, оң жаққа қарай, или по ширине қалай қоямыз, осы туралы танысамыз. И origin атрибутын қолданамыз. Сол туралы айтам. Ең бастысы каналға жазылып, тіркеліп кетуді ұмытпаңыздар. Ендеше кеттік. Мына жерде кешегі тоқтаған жеріміз, мына жерде алып тастайық. Алғашқы сайтымды жасап отырмын, сақтайық. Мына барып обновить етеміз. Міне осылай бізде тұр. Біз осыны жасап қойған боламыз. Басты бетті тақырыпшаны қойған болатынбыз. Енді осы заголовоктарды қолданатын кездер өте көп кездеседі. Сондықтан сіздерге түсінікті болу үшін мен былай жасайын. Мынаны копировать етіп алайын. Соны 6 рет қойып шығайын. Негізі тақырыпшаның 6 уровені бар. Деңгейі H2, H2, H2-ні жабамыз. H3 дейік мына жерге. H3-ті жабайық. Одан кейін H4 дейік. H4, H5 дейік. Просто сіздерге түсінікті болу үшін қандай деңгейде не нәтиже шығаратын көретін боласыздар. Міне сақтайық. Міне бізде осындай 6 текст бар. Енді обновить ететін болсақ, көрдіңіздер, осы тегтерді тақырыпша ретінде заголовок секциясын қолдансаңыздар болады. Түсінікті деп ойлаймын. Бұны қолданатын жерлер көп, бұл өйткені SEO-ға өте маңызды жұмыс атқарады. Осы заголовоктар кез келген текстіңіздің тақырыпшасын осы тегті қолдану арқылы жүзеге асырсаңыздар болады. Оны енді алдағы уақытта түсінетін боласыздар. Әзірге осы тегті не қызмет атқаратынын түсініңіздер деп ойлаймын. Тақырыпшаның осындай заголовоктар секциясы осылай жұмыс жасайды екен. Енді бұл жерде бізге мысалға біріншісін ортаға қою керек болатын болса, негізі көп жағдайда бізде просто жалпы центр деген тегті қолдансақ болады. Мына жерде кез келген тегті ашқаннан кейін байқасаңыздар, кез келген HTML-дің өзінің ережесі бойынша кез келген ашқан кезде соңы болу керек. Міндетті түрде жабасыздар. Көрдіңіздер, head-ті аштым, жаптым, title-ді аштым, жаптым, center-ді аштым, жаптым. Міндетті түрде көп нәрсені ашқаннан кейін жабу керек. Так, енді давайте обновить етейін. Менің мынауым осы бірінші заголовок первый уровень H1 тақырыпшам менің ортаға бару керек. Міне көрдіңіздер, ортаға барды. Мен соған ғана сондай атрибут қойдым. Енді бұл жерде justify right деген оңға қарай, Word-тағыдай оңға қарай, бұлай текстімізді оңға қарай ығыстыру үшін ағылшынша ол right болады. Center, солға қарай left. Негізі көп жағдайда по умолчанию өзі left тұрады. Оны жазбай ақ қойсаң, ешқашан жазбасаңыз, текстіңіз сіздің автомат түрде мынау сияқты сол жағынан болады. Сол жағдайда, көп жағдайда бұны автомат түрде қалдырамыз. Енді бұл жерде негізі бұлай жазған дұрыс емес негізі, бірақ кейбір жағдайларда қолдануға болады. Бірақ негізі бізге origin атрибутын қолданған дұрыс. Origin тең дейміз. И тырнақшаның ішіне бізге не керек? Егер мен осы жерде қазір right деп жазатын болсам, мына жерде программаның жақсы жері сіздерге варианттар ұсынады. Right дейтін болсақ, міне сохранить деймін. Енді осыған мен атрибут беріп тұрмын. Кез келген нәрсенің суреттерде болсын, таблицаларда болсын, осы origin атрибутын өте көп қолданатын боламыз. Бұл сол сіздің жасап жатқан текстіңізге, суретіңізге, таблицаңызға не мүмкіндік береді? Сізді үлкейтуге, жылжытуға, қысқартуға деген сияқты. Алдағы уақытта түсінетін боласыздар. Қараңыздар, origin деген атрибутты қолданып, мен айттым, H1 тегім ішіндегі нәрселер, барлығы ішіндегі не бар H1 тегім ішінде, соның барлығы по умолчанию
оң жағында болсын дедім. Енді қараңыздар, обновить десем, менде көрдіңіздер оң жаққа қарай кетті. Енді тағы бір түрі бар, центрді. Енді центрді жаңа сіздерге айттым, міне центр деп жазатын болсам, осы атрибуттың ішіне менде текстім центр болады автомат түрде. Енді тек H1-ге ғана қолданып жатырмын. Енді тағы бір түрі бар, көп жағдайда кездеседі, ол justify деп аталады, по ширине. Justify деп шықты. Бұны енді текстіңіз ұзын болған кезде, мына жерден білінбеуі мүмкін. Қазір көрейік, обновить етіп, мына жерде текстіңіз экранға сыймай үлкен болған кезде, давайте мен копировать етіп көрейін. Сақтай. Сол кезде ширинаны міне қарап алсаңыздар, міне шашырап кетпейді. Егер сіз justify'ді қолданбасаңыз, мына жерде текстіңіз біреуі мына жерден қалып тұрады, біреуі осып тұрады. Word-тағыдай тексті, мысалға, негізі по ширине қолданбайтын болсам, мысалға, давайте түсінікті болу үшін мына жерге Word-қа жазайын. Мына жерде бір текст жазып көрейік. По ширинені бәріміз білеміз деп ойлаймын. Осылай жазып келе жатып, осылай осындай болып қалуы мүмкін. Егер мынаны копировать етіп по ширине қоятын болсам, осы жолға ыңғайлап өзіне текстті қояды, міне. Сондықтан кез келген сіз әдемі болу үшін тексттарыңыз justify'ді өте көп қолданасыз. Сондықтан сыймай баратын кезде тақырыптарыңыз justify'ді қолданып көрсеңіздер болады. Давайте justify'ді Allegion'ды вообще алып тастайын. Сақтайын. Көрейік. Мысалға менде көрдіңіздер, мына жерде әдемі болып тұр, пропорция сақталған. Сол жағынан, оң жағынан барлығы по ширине тұр. Егер просто обновить дейтін болсам, көрдіңіздер, по ширинені алып тастасам, мына жағы менде сыймайтын текст мына жаққа қарай түсіріп жібереді. Сондықтан әдемі болмай қалуы мүмкін. Міне, түсінікті деп ойлаймын. Енді Word-пен жұмыс жасап жүрсеңіздер, бұл тегтер сіздерге міндетті түрде алдағы уақытта керек болады. Ең бастысы, сіздерге ұнаса, лайк басып каналға тіркелуді ұмытпаңыздар. Назарларыңызға рахмет. Келесі сабақта кездескенше сау, саламатта болыңыздар.